Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Қазақстан Республикасындағы баланың құқықтары туралы заңға буллинг, яғни баланы жәбірлеу түсінігі енгізіледі. Сенат депутаттары қолданыстағы заңнамаға осындай өзгеріс енгізуді ұсынды. Бұл шара кәмелетке толмағандар арасында зорлық-зомбылықтың, кемсітудің, қысым көрсетудің алдын алуға көмектеседі. Заң тәртібі кибербуллинг деректеріне де қатысты қолданылады. Мемлекет балаға қатыгездікпен қарау және физикалық не психикалық күш көрсетуден қорғайды деп атап өтті. Конституциялық заңнама, сот жүйесі және құқық қорғау органдар комитетінің мүшесі Ләззат Сүлеймен. Заң жобасы жекелеген нақтылаулар енгізу үшін мәжіліске қайта жіберілді. Бүгін сенат депутаттары жұртшылық алаңдаушылық тудырып отырған, жалпы атаумен айтқанда, кибербуллинг туралы заң жобасын қарады. Депутаттар бүгін үкіметте отандық IT компаниялар үшін жеңілдіктерді кеңейту ұсынылды. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин отандық ақпараттық технологиялар саласын қолдау бойынша бірқатар ұсынысты ортаға салды. Атап айтқанда, IT мамандарына әскери қызметті кейінге қалдыру, отандық IT жобаларды енгізу үшін жеңілдетілген кредит беруді ұсынды. Қазір Қазақстанда жұмыс істеуге мүдделі компаниялармен қарым-қатынас жолға қойылған. Өзекті ақпаратты алу үшін елге кіру, тұру және компания ашу, сондай-ақ IT саласы мемлекеті қолдау шаралары туралы толық нұсқаулықтары бар сайт құрылды. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов мүдделі мемлекеттік органдар мен аталған қолдау шараларын пысықтауды тапсырды. Астана Хаб IT технопаркіне майнингпен айналысатын компаниялар кірмесі үшін заңды өзгерту керек. Бұл жөнінде Зерде холдингінің басқарма төрағасы Арман Әбдірәсілов айтты. Өйткені осыдан 2 жыл бұрын осындай компанияларды қолдауға басымдық берілген. Алайда қазір бұл саясаттың тиімділігіне депутаттар күмән келтіріп отыр. Есеп комитеті Астана Хаб 5 майнингтік фирмаға жеңілдіктер жасаған анықтады. Соның нәтижесінде бұл компаниялар 8,5 миллиард теңге көлеміндегі салықтық төлемдерден босатылған. Болашақта, мысалы, ондай компаниялар Астана Хаб президенттер болмау үшін, тізімге кірмеу үшін ол заңды өзгерту керек. Сондықтан ол цифрлық министрлікке осындай сұраныс жіберіп, ол жаңағы заңның келіспеушілігін көрсетіп, осы ақпаратты жеткіздік, қазір цифрлық министрліктің өздері шешім қабылдады. Ақмола облыстық полиция департаменті басқарма бастығы мен аға жедел уәкілі ұсталды. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі хабарлады. Баспасөз қызметінің мәліметінше, күдіктілер лауазымдық өкілеттіктерін теріс және асыра пайдаланған. Процессуалдық іс-шаралар барысында тергеліп жатқан іске қатысы бар ақшалай қаражат тәркіленді. Қазір олар бұлтартпау шарасы бойынша қамауға алынды. Аталған іске қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Ақтөбе облысы экология департаментінің бұрынғы басшысы Нұржан Аққұл паралған үшін сотталды. Жаза ретінде оған 12 миллион теңге айыппұл салынды. Сонымен қатар, экс-басшы мемлекеттік органдарда қызмет ету құқығынан өмір бойын айырылды. Облыстық бас экологы қызметінде болғанда Нұржан Аққұл кәсіпкерден 400 мың теңге паралған деп хабарлайды Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігі. Мемлекет басшысының өкімімен Руслан Желдібай Қазақстан Республикасы президентінің баспасөз хатшысы лауазымына тағайындалды. Бұған дейін ол премьер-министр кеңсесі басшысының орынбасары, президент әкімшілігінің ішкі саясат бөлімі меңгерушісінің орынбасары, ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің ақпарат комитеті төрағасының орынбасары сынды қызметтерді атқарған. Еңбек жолын Қазақстан телеарнасында редактор болып бастады. Болашақ бағдарламасының түлегі. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Польша мен Балтық теңізі жағалауындағы Латвия, Литва, Эстония елдерінің басшылары Киевке барып, Украина президентімен кездесті. Сапар Украинаға қолдау көрсетуге бағытталған. Кездесу барысында төрт елдің басшысы президент Владимир Зеленский мен бірер апта бұрын Ресей әскерінен азат етілген Киев облысындағы Бородянка қаласын аралады. Кездесу қорытындысы бойынша тараптар Украинаға әскери көмекті арттырып, Ресейге қарсы санкцияларды күшейтуге келісті.
21 веку. 21 ғасырда әйелдер мен балаларды өлтіру, үйлер мен ғимараттарды атқылау нағыз лаңкестік әрекет. Бұл соғыс ережелері мен халықаралық құқықтарды бұзып, тәртіпті аяққа таптау. Бұл сапар Украинамен қарым-қатынасымыздың тығыз екенін көрсетеді. Қазіргіде қиын жағдайда Украина демократия үшін күресіп жатқан кезде Киевпен бірге екенімізді білдіреді. Украинада гуманитарлық бітім жасасу әзірге мүмкін емес. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антони Гутерриш баспасөз конференциясында осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, жауласқан тараптарды атыс шабысты тоқтатуға шақырғанмен, екі жақтың ортақ мәмілеге келуі қиынға соғып тұр. Айта кетейік, бұған дейін біріккен ұлттар ұйымы ұрыс аймағына гуманитарлық көмек жеткізіп, азаматтарды эвакуациялау үшін Ресейді бітімге келуге шақырған болатын. Әзірше жан-жақты қамтитын гуманитарлық бітім орнату мүмкін болмай тұр. Қазіргі уақытта бітім гуманитарлық тұрғыдан қарағанда ауадай қажет. Соғыс азық-түлік, энергетикалық және қаржы дағдарысын ушықтырып барады. Бұл өз кезегінде өзге елдердің экономикалық ахуалына кері әсерін тигізуде. Бұдан бөлек әлем елдерінде пандемия, климаттың жаһандық өзгеруі сияқты түйіні тарқамаған өзекті мәселелер де жетерлік. Мәскеу бірер күн бұрын Украинада ұсталған оппозициялық саясаткер Виктор Медведчукты айырбастауға қатысты Киевке жауап қайтарды. Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песковтың айтуынша, украиналық саясаткер Ресеймен ешқандай асыртын қарым-қатынаста болмаған және екі мемлекет арасындағы байланыстар бойынша өз ұстанымын ашық білдіріп келген. Еске сала кетейік, өткен сейсенбі күні Украина қауіпсіздік қызметі былтыр мемлекетке опасыздық жасады деген айыппен тұтқындалып, Украинада қарулы қақтығыс басталар алдында үй қамақтан қашып кеткен Виктор Медведчукты ұстағанын хабарлаған еді. Артынан президент Зеленский Медведчукты Ресейге тұтқында отырған украиналық жауынгерлерге айырбастауды ұсынған еді. Что касается обмена, Киевте түрлі саясаткерлер даурығып сөз етіп жатқан айырбастауға қатысты айтарым, Медведчук Ресей азаматы емес. Оның әскери операцияға ешқандай қатысы жоқ. Ол шетелдік саясаткер. Ресей қарулы күштерінің Қара теңізде жүрген Мәскеу кемесінде өрт шықты. Осы елдің қорғаныс министрлігінің мәлімдеуінше от оқ дәрі тұрған бөліктен тарап крейсерге едәуір залал келген. Кеме экипажы толық эвакуацияланған, өрттің себептері анықталып жатыр, бірақ Одесса облысының әскери әкімшілігінің басшысы Максим Марченко ресейлік кеме Украина күштерінің Нептун зымырандарымен атланған соң зақымданғанын мәлімдеді. Айта кетейік, Мәскеу крейсері Ресейдің Қара теңізі флотындағы басты кеме болатын. Ақштың Нью-Мексика штатындағы орман өрттері дес бермей тұр. Лаулаған жалыннан Руидоза қалашығына жақын жердегі мекендерде 150 үй тып-типыл жанып кеткен. Өрттің тез таралуына байланысты шаһардан адамдар эвакуацияланып жатыр. Мамандар жалынды сөндіруге жел кедергі келтіріп тұрғанын айтады. Өрттің неден шыққаны әлі белгісіз. Техастың орталығында ойран салған дауылдан 23 адам түрлі жарақат алды. Олардың 12-сі ауруханада, бір адам ауыр халде жатыр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, долы дауыл Техастан бөлек тағы бірнеше штатта мінез көрсеткен. Салдарынан Айова, Небраска, Миннесотада электр желілері үзіліп, ағаштар құлаған. Ақштың дауларды болжау орталығының айтуынша, жақын арада табиғат апаты Миссисипи өзенінің бойымен тағы бірнеше оңтүстік өңірдегі штаттарда қайталануы мүмкін. Мексиканың Эль-Пасо округінде жүк көліктері ақша аумағына кіре алмай ұзын сонар кептеліс пайда болған. Мәселеге Техас штаты билігінің көрші елден заңсыз мигранттар мен есірткіні тасымалдауға қарсы күресу үшін көліктерді тексеруді күшейтуі себеп. Салдарынан екі ел шекарасы маңындағы жолдарда жүк көліктері көбейген. Мексика билігі шара екі жақты саудаға орасан зор шығын келтіріп жатқанын айтады. Біз шекарадан өту үшін кезекке таңертең ерте келіп тұрған едік. Бірақ содан бері әлі бірде бір көлік орнынан қозғалған жоқ. Мынадай тексеріспен шекарадан бүгін өте алмаспыз.
Нью-Йорк полициясы метрода жылаушыларды атқан күдіктін ұстады. Қылмыскер 62 жастағы Фрэнк Джеймс есімді қара нәсілді азамат болып шықты. Полиция оны куәгерлердің берген ақпары бойынша қолға түсірген, қазір оған бірқатар бап бойынша айып тағылған. Егер кінәсі дәлденсе, Джеймс өмір бақи бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Еске сала кетейік, оқиға өткен сейсенбі күні Нью-Йорк қаласының Бруклин ауданындағы метрода болды. Белгісіз ер адам пойыз станцияға жақындай бергенде вагон ішіне түтіндегіш құтын лақтырып жолаушыларға оқ жаудырған. Салдарынан 23 адам жараланды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Болжам бойынша Джеймс метродағы жолаушыларды атқылаған соң басқа пойызға отырған. Келесі айылдамадан түсіп әзін суытқан. Ол бұған дейін Нью-Йоркте 9 рет, және Нью-Джерсиде 3 рет түрлі қылмыс жасап ұсталған болатын. Аргентинада наурыз айында инфляция деңгейі 6,7%-ке дейін жетіп, соңғы 20 жылдық көрсеткішті жаңартты. Осыған орай Буэнос-Айрес қаласында мыңдаған халық ереуілге шықты. Шахар көшелерінде жиналған жұрт биліктен әлеметті көмекті арттырып, жаңа жұмыс орындарының ашылуын талап етті. Жалпы Аргентина әлемде инфляция жайлаған елдердің алдыңғы қатарында. Қазір онда екі қолға бір күрек табалмай жүргендердің қатары артып барады. Азық түлікке көмек бағдарламасынан бір адамға орта есеппен 180 ақш доллар төленеді. Тұрғындар болса, бұл сома бір айға да жетпейтін айтып шағымданды. Пандемия кезінде билік 3 миллионнан астам адам табыссыз отырғанын хабарлады. Ал соңғы айда инфляция 6%-ден асып кеткен. Енді азық түлік қымбаттайды деген сөз. Жалақы да өзгеріссіз тұр. Сонда қалай күн көруіміз керек? Ел жаңалықтарына қайта оралсақ, шымкенттік дәрігерлер үстемақы мен жалақыларын ала алмай жүр. Олар өткен жылы қауіпті індетке шалдыққан науқастардың өмірі үшін күрескен еді. Медициналық орталықтың ашынған қызметкерлері наразылық білдіріп, денсаулық сақтау басқармасының ғимаратының алдына жиналды. Бірақ пандемия кезінде дәрігерлердің науқастарды емдеуі заңсыз болып шықты. Жеке медициналық орталықтың 73 қызметкері қауіпті індет кезінде жұмыс істегендер үшін төленетін үстемақыны ала алмай әбден әбігерге түскен. Наразылық білдірген медицина қызметкерлерінің сөзінше, олар өздеріне тиесілі ақшаны өткен жылдың тамыз айынан бері күтіп жүр. Пандемияға қарсы жұмыс жасадық. Сол жерде бізге бұйрық бойынша басында 850 мың надбавка төленеді деп айтылған. Сөйтті да бір 10-15 күннен кейін надбавка 420-ға түсті деді. Мейлі халық үшінде оған да көндік. Бізге оклад 90 мың 100 мың арасында болады деді. Онда мейлі дедік. Сөйтіп сол жерде бізді іш жаққа кетпейсіңдер, осы зданияда жатып жұмыс жасайсыңдар деді. Қауіпті індет өршіп, қаладағы медициналық мекемелерде орын болмағаннан кейін жергілікті әкімдік жеке орталықты инфекциялық стационарға айналдыруды ұсыныпты. Кейін қажетті жабдықтар мен дәрі-дәрмектерді алуға кіріскен, бірақ сол кеткен шығын әлі күнге дейін өтелмепті. Қаланың бірінші әкім орынбасары Мұхан мырза мен және Пазыл мырза екеуі келіп сол мекемені көріп, жұмысқа жарайды екен, жақсы мекеме екен деп жұмысты кірсе беріңдер, ақы жағын сендер еш уайымдамаңдар деп өз ауызша уәделерін беріп кеткен болатын. Лицензия болған туралы біз, болмаған туралы біз ескерткенбіз, алайда ол жағын еш уайымдамауды бізге айтқан болатын. Айналып келгенде лицензияның болмауы мәселенің ушығуын алып келді. Сол себепті жауаптылар да үстемақы төлеуден бас тартқан. Кейін медициналық орталық қарызға батып, жабылуына тура келіпті. Шаһардың бас дәрігері қызметкерлердің қиын уақытта қол ұшын созғанын жасырмайды әрине. Сотқа беріледі. Соттың шешімімен бұл оң мәнді шешіледі деп ойлаймын. Не үшін? Себебі біріншіден қызметтің бәрі атқарылды, ол ешкімге өтірген емес. Науқастардың бәрі ол жерде емделді. Соттың шешімімен біз оны өндіріп береміз. Осы күнге дейін біз ол кісілер адвокат жалдаған болатын. Біз өзіміздің актымызды алды, кездескенбіз, бірнеше рет кездескенбіз. Мен ол кісілермен бана чаттарында да отырғам, да? Ешкім ешкімнен қашып жүрген жоқ, бұл жерде есігіміз ашық. 170 адамның өмірін ажалдан арашалап қалған дәрігерлер енді сот шешімінен үміт күтіп отыр. Қазір медициналық орталықтың дәрігерлер мен дәрі-дәрмек жеткізушілерге қарызы 120 миллион теңгені құрап отыр. Асланбек Шығыр, Катерина Папкова, Самат Нағашыбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, Хабар 24.
Іле Алатауы мемлекеттік ұлттық табиғи паркының қызметкерлері көктемгі ағаш егу науқанына кірісті. Биыл ұлттық парктегі 47 гектар жерге шырша, алма мен өріктің жас көшеттері егіледі. Жалпы Қазақстан бойынша орман қорын ұлғайту бағдарламасына сәйкес 3 жыл ішінде 2 миллиард түп ағаш отырғызу көзделіп отыр. Қазір орманшылар жобаны іске асырып жатыр. Өткен жылы Лейла Тауылттық парк аумағында 15 өрт шығу оқиғасы болып, 2 гектар орманды алқап жанып кеткен. Өртенген жерлерді қалыпқа келтіру қиын шаруа. Оған ұзақ уақыт кетеді дейді орманшылар. Былтыр күзде жабайы сиверс алмасы мен қылқан жапырақты ағаш егілетін жердің топырағы дайындалды. Тянь-Шань шыршасының ұрығы жиналды. Олар тұқымбаққа себіліп өсірілді. Жалпы шырша бір жылда 2 сантиметрге дейін ғана өседі. Тұқымбақта тамырланған шырша көшетінің күтімі жақсы болса, 4 жылдан кейін ғана орманға отырғызуға болады. Жылына жаңағы жазда 3-4 рет шөп дейміз. Шөп, жаңбыр жауған жылы көп шөп шығады. Бұның еңбегі өте, бұл бала сияқты ол, қарап отырсаңыз. Оның еңбегі өте қиын. Но соны өсіріп 5 сантиметр, 15 сантиметрден 20 сантиметрға дейін өскеннен кейін біз таутасқа апарып егеміз. Қылқан жапырақты ағаштар теңіз деңгейінен 1500-2000 метр биіктікте өседі. Ескірген ағаштар кесіліп, орнына жаңасы шығады. Табиғат заңы солай. Биыл орманшылар 25 келі шырша, 30 келі жабай алма және 90 келі өрік тұқымын әзірлеген. Атап айтатын болсақ, шірең шыршасы дейміз өзіміздің мөлшерде өсетін ағаш, 19 гектар. Жабай алма сиверсі дейміз 15 гектар, кәдімгі өрік 13 гектар. 47 гектарға ағаш отырғызу жұмыстары қазір таңда бізде басталып кетті. Тұқымбақтан қазып алынған көшеттің тамырына зиян келмеуі керек. Егер тамыр зақымданса немесе үсіп қалса жақсы өспейді. Тауда 40 жыл бұрын егілген жеміс ағаштары әлі күнге дейін өнім береді. Десе де жыл сайын Алатаудың бөктеріндегі жеміс ағаштарының саны азайып жатыр. Ал бір ағаштың орнын толтыруға кемінде 15 жыл уақыт керек. Алмас Садуақас, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы. Ал Түркістан қаласына 250 мың түп гүл отырғызылатын болды. Олардың түрлері де сан алуан. Кәдімгі шырай гүл, түймеда, қызғалдақтар, раушан гүлдері де қаланың ажарын аша түспек. Мамандар көшеттерді еліміздің өзге өңірлерінен жеткізеді. Ағаш отырғызу ісі әлде жалғасып жатыр. Түркістанның орталық көшелерінде гүлзарлардың қатары көбейген. Мыңдаған сәндік өсімдіктер қаланың көркіне көрік қосып қана қоймай, туристерді тартуға да ықпал етуі керек. Гүл көшеттерімен қамтамасыз етуге ауылдар да үлес қосып жатыр. Солардың бірі Сарағаш ауданындағы жылыжай. 20-20-дан астық түрі бар. Биылғы жылы 300 мыңдай гүл көшет өндірдік. Көршілес облысқа да алып кетеді. Көршілес аудандарға да алып кетеді. Түркістан экологиялық апаттан зардап шеккен Арал теңізіне жақын жатыр. Жері тұзды келеді, аптап ыстық, шаң мен желі тағы бар. Сондықтан жасыл желекті күтіп баптау оңай шаруа емес. Ал жергілікті билік көгалдандыру бағытын мықтап қолға алған. Бұл климатты өзгертудің ең тиімді жолы болмақ. Тек соңғы бірнеше жыл ішінде 3 миллиондай ағаш егілді. Биылға біздің қойып отқан межеміз 250 мың ағаш отырғызу. Тағы да қосымша. Және бұл декоративті ағаштар ғана емес, халыққа көлеңкені көбірек сыйлайтын және қара ағаштар және жапырақты, қылқан жапырақ және жеміс ағаштарымен толықтырамыз деп осындай меже қойып отырмыз өзімізге. Жалпы ағаш егуде былтырғы жылы бізде арнайы оған ағаш егу деп қаржы бөлінген жоқ. Демеушілер есебінен ағаштар алынып және халықтың көмегімен және мекемелердің көмектерімен жаңа ағаштар отырғызылды. Қылқан жапырақты ағаш түрлерінің ыстық жерге бейімделуі екі талай деген пікірлер болғанымен, қысы жазы өңін бермейтін шырша көшеттері де көптеп салынған. Қарағай шырша ол таулы аймақтарда өседі. Түркістан ол тегіс жерде орналасқан. Ол жерде постоянно жел бар, су бар. Одан кейін ол жаққа Сырдария жақын. Сырдарияның суы ол тұзды су. Қарағай шыршаларды егу үшін 1 метр 1 метрдей топырақты алып тастап жер қабатынан қара топыраққа кеп таулы аймақта мысалы соны төсеп несеңіздер болады. Өңірде жасыл белбеу жобасы жүзеге асып жатыр. Қаланы қоршай 7000 гектар алқапқа шамамен 5 миллион ағаш көшеттері егілген. Бүгінгі таңда сумен жабдықтау жүйесі негізгі мәселе болып отыр. Алдағы жылдары Түркістан бойынша 268 су жинайтын ұңғыма қазу көзделіп отыр. Қарлығаш Қасиетова, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбішев, Қуаныш Шабуов, Хабар 24, Түркістан.
Ертіс өңірінде ажырасу деректері көбейіп барады. Жыл басынан бері 300-ге жуық неке бұзылса, өткен жылы олардың саны 1200-ге жуықтаған. Сәйкесінше алимент төлеушілер саны күрт артты. Бүгінгі күні облыста алименттерді өндіру бойынша 14 мыңнан астам акты жатыр. Олардың 4 мыңы тұрақты орындалады. Десе де балаларының алдындағы заңды міндеттерін орындамай жүргендер жетерлік. Арасында жұмыссыз азаматтар көп. Салалық мекеме өкілдері мен сот орындаушылары бес бүйрек ата-аналармен күрес жұмыстарының жаңа форматына көшуде. Мәселен, жұмыссыз әкелерге арнайы бос орындар жәрмеңкелерін ұйымдастыруды бастады. Осы тектес шаралар ай сайын жүргізеді. Сонымен қатар дін өкілдерінің көмегіне жүгінбек, сала өкілдері имамдар мен әулі әкелер қызмет барысында халыққа моральдық психологиялық тұрғыдан әсер етіп, ақыл кеңес береді деген сенімде. Бұл іске теологтар да атсалыспақ. 500, вернее, должников по алиментам. Облыс бойынша алимент төлеуден жалтарып жүрген 500 әке бар. Балалар алдында миллиондаған теңгенің қарызы жиналып қалды. Өкінішке қарай олармен заң жүзінде күресу аздық етіп отыр. Сондықтан дін және қоғам өкілдердің көмегіне жүгінбекпіз. Дін қызметкерлері мешіттер мен шіркеулерде уағыз айтып, халықты жауапты болуға шақырса игі. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Келесі сағаттарда қайта жүздескенше.